Күзгі каникулдың соңғы күнінде Қытайдан қайталмай отырған әке-шешесін қайтаруды өтінген балалар көмек сұрады. Олардың ең кішкентайы 5 жасар Бекзат. Ол әкесін көрмегелі 2,5 жыл болыпты. Қытайдағы этникалық қазақтар мәселесін көтеріп жүрген ата жұрт еріктілері ұйымдастырған жиынға 7 жастағы Сажиде әпкесімен келіпті. Ол бауырлары да өзі де анасының тамағын сағынғандарын айтады. Бүкіл әлемнен шешемге әкел беруінен сұраймын. Мен шешемді қатты сағындым.